Жалғастырамыз. Ерханат, кезек сенде. Рахмет, Ирина. Ассаламу алейкум. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Алдымен аңдатпа. Сабақ үстінде дәретханаға сұранған баланы мұғалім жібермей қойғаннан кейін оқушыға не болды? Мой ребенок сходил в штаны в туалет по большому. Осы жағдай үшін директор аудандық білім басқармасына дейін неген жауапқа тартылмайды? Ауыр күйзеліске ұшыраған оқушының көшеге шыға алмай қалуы кімнің кінәсі? Шенеуніктерінің саны бойынша әлемнің көш басында тұрғандардың бірі Қазақстанда тағы да су жаңа министрлік құрылуы мүмкін. Рассмотреть вопрос о целесообразности восстановления Министерства просвещения. Аймағамбетов депутаттарды неге қанағаттандырмады? Мен толық қанағаттанған жоқпын. 8 жасына дейін тілі шықпаған бала бірақ күнде қалай сөйлеп кетті. Мама, мама деп маған. Бір отбасының адам сенгісіз оқиғалары. Біреулер может түсінбеуі мүмкін. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов жалған сөйлегенді жақсы көре ме? Все у нас дети из многодетных семей бесплатно посещают детские сады. Осылай деген облыс әкіміне азаматтар неге сенбейді? Қазақстандық еркектер өзіне бағынбаған әйелді өлтіруге әуестеніп алған ба? Әйелді ұру керек, әйелді тәрбиелеу керек. Дивандағы батырлардың өмірлік ұстанымы қандай? Әйелінен басқаға шамасы келмейтіндерді не күтіп тұр? Реформасы бітпейтін білім және ғылым министрлігінде тағы да өзгерістер болуы мүмкін. Осы саланың жұмысына көңілі толмаса керек, сенат депутаттары бүгін ағарту министрлігін құруды ұсынды. Сенаторлардың пікірінше балабақша, мектеп және колледждерді жеке ведомствоға беру керек. Пригласите министра образования и науки на правительственный час сюда. Бір ай бұрын сенат төрағасының өзі осылай деп, бүгін Асхат Аймағамбетов депутаттардың сұрақтарына жауап берді. Ағарту министрлігін қайта құрудың қаншалықты қажет екендігін қарауды ұсынамын. Бұл министрлік мектепке дейінгі орта білім беру, арнайы орта білім беру және оның әдістемелік бағыттармен айналысатын болады. Министр бұл бастаманы қоштамайтын ашық айтты. Аймағамбетов мырза, білім беру саласы бірінен соң бірі жалғасып кететіндіктен, бір ведомство бастан аяқ үйлестіру керек деген пікірде. Колледжбен әрі қарай баратын университет деңгейін қарайтын болсақ та, бұл жерде де қайталатын мәселелер бар. Сондықтан біз бүгін бір деңгейде, бір жалпы саясатты жүргізуге жұмыс істеп жатырмыз. Бұдан бөлік ғылымы еңбекті жазу кезінде біреуден көшіру мәселесі де айтылды. Министр жалған ғалым атанға бұрын орынбасарына қатысты жағдай қайталанбас үшін жаңа антиплагиат жүйесі енгізіледі деді. Алайда осы мәселенің бәрін көтеріп, Аймағамбетовтың бүгін келуіне себепкер болған сенатор Еділ Мамытбековтың көңілі толмапты. Мен толық қанағаттанған жоқпын. Енді кейбір оның айтқан нәрселерімен мен келіспеймін. Сиватқанында 6-7 айдың көлемі болған шығар енді Аймағамбет мырзаның. Сондықтан осы айда ол осы жұмысты былай жасамады, олай жасамады деп мен жеке өз басым баға бере алмаймын. Жалпы саяси лауазымды тұлғаға баға беру үшін оның кемінде меніңше бір жылдай уақыт беру керек шығар. Депутаттардан бөлек халық арасында да белсенділер ішінде де білім және ғылым министрлігін сынап мінейтіндер аз емес. Алайда министр мұны қысым деп қабылдамаймын деп отыр. Халықты толғандырған тағы бір мәселе жаңа латын әліпбиін мектептегі оқу жүйесіне енгізу. Министр нақты бекітілген нұсқасы болмағандықтан бұл туралы айтуға әлі ерте деп көптің көңілін орнына түсіргендей болды. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан. Нұрсұлтанда депутаттар жаңа министрлік жайын ойластырып жатқан кезде еліміздегі мектептердің бірінде тағы да дәретхана дау шықты. Алматы облысында екінші сынып оқушысы сабақ үстінде үлкен дәретке отырып қойып, психологиялық күйзеліске түсіпті. Қазір 8 жастағы қыз мектепке мүлдем бармаймын деп наразы. Себебі сыныптастары мазақтады дейді. Оқушының анасы қызы мектептегі дәретханаға кіріп, іш киімдерін жуып, қақаған суықта үйге су-су болып келді деп жыларман күйді. Жалпы
Алматы облысының Штөбе қаласындағы Максим Горки атындағы мектепте айғайшу. Баланың анасына бүкіл мектептің мұғалімдері мен атанылары қарсы шығып жатыр. Ұстаздар қауымы оқушының анасы мұғалімге жала жапты деп наразы. Ал оқушының анасы баланың арнамыз тапталды деп кінәлілердің жазылануын талап етуде. Ребенок в штаны сходил по большому в туалет. Балам сабақ үстінде үлкен дәретке тұрып қойған. Ал мұғалім бұл жағдайды білмеймін дейді. Қазір баламды бүкіл сыныптастар қолмен көрсетіп мазақтайды. Енді міне қызымның үйде ауырып жатқанына бір апта болды. Ешкім өз кінәсін мойындағысы келмейді. Ал егер сол сәтте жағдай осылай болды десе, балама таза киім апарып бәрін ауыстырып жағдай былай ушықпас еді ғой. Ал баланың мектептегі дәретханаға барғаны бейнебақылау камерасына түсіп қалыпты. Бала туалеттің ішін бұлғап тастағанын сыныптасы тазалықшыға айтқан сәті де камераға жазған. Ал екінші сынып оқушысы дәретханаға кіріп іш киімін жуғанын айтады. Тіпті үлкен дәретке бірінші сабақ үстінде отырып қойдым дейді оқушы. Я тоже работаю не первый год. Мен бірінші жыл жұмыс істеп жатқан жоқпын. Егер өз кінәм болса, ата-анасынан кешірім сұрайтын едім. Баланы жуындырып қоятын едім. Ешқандай жағымсыз іс болмады. Мен де тіпті сыныптағы оқушылар да ешқандай жағымсыз істі сезбеді. Бала тек басының ауырып тұрғанын айтты. Мен анасына хабарластым. Анасы киіне берсін, қазір алып кетемін деді. Так спокойно, я просто жалоба была. Осы жайттан кейін екінші сынып жетекшісі өз еркімен жұмыстан кетуге арыз жазыпты. Ал мектептегі ұстаздар қауымы бұл жерде мұғалімнің кінәсі жоқ. Егер мұғалім жұмыстан шығарылса, барлығымызда арыз жазуға дайынбыз дейді. Ал баланың анасы болса, мектепке баламды таза киімде жібергенмін. Мектепте болған жайтқа мұғалім мен мектеп басшылығы жауапты деп отыр. Самал Қабышева, Мерей Толқынов, Информбюро, Алматы облысы. Өскемендік көппалалы аналар енді балабақшаға ақшаны өзіміз төлейміз бе деп алаңдаулы. Өйткені бұған дейін шығыстағы шенеуніктер көппалалы отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі баласы бар жанұялардың балалары балабақшаға тегін барады деп шешім шығарғанды. Ол үшін аз емес 266 миллион теңге қарастырылғанында айтқан. Бірақ та бірнеше ай өтпей жатып ата-аналар ақыны өз қалтасынан төлеп жүрген секілді. Көппалалы отбасылардың балабақшаға баратын балалар үшін төлейтін ақшасын биылғы жылдың көктемінде облыстық білім басқармасы беретін болып шешілген еді. Басталған жоба мамыр мен маусым шілде айларында ғана жүзеге асқанды. Ал 42-тің бірінен бастап кейбір ата-аналар өздері төлеп жатыр. Балабақша қызметкерлері төлемегендерге қанша қарыз екенін ескертіп қағаз бетіне жазып қойған. Толық бір айын төледік 13500. Бірінші айын төлеңіздер деді, бірінші айын төлеп қойдық. Енді қазір 15 мың көлемінде қарыз жазып қойыпты. Шығыстағы елдің ренжитіні облыс басшысы Даниал Ахметовтің өзі Нұрсұлтанда айтқан сөзінің шындыққа жанаспауы. Все у нас дети из многодетных семей бесплатно посещают детские сады. Все дети из многодетных малообеспеченных семей бесплатно учатся в колледжах. Ал қиындық берілетін қаражаттың жолынан туындапты. Алғашқы үш айда ақы жұмыспен қамту басқармасы арқылы төленген. Кейін бұл шаруаны аудан мен қала әкімдеріне жүктеу үшін қайта құжат әзірленген. Соған сәйкес уақытта созылып кеткен. Жауаптылар ата-аналарға ақша төлеңдер деген бұйрықты бергендер дұрыс түсінбеді деп ақталды. Айтылған қаражаттың бәріне бірдей толық төленетінін де жеткізді. Те родители, которые оплатили и... Ал ақшасын төлеп қойған ата-аналардың алаңдауына негіз жоқ. Тек қолдарында төленгендері туралы түбіртек болса болғаны. Ол ақшаны қайтарып береміз. Жалпы осы санатқа жататын отбасылардың мойындағы балабақша алдындағы берешектері 90-ның 20-сына дейін жабылады. Жалпы облыс аумағында мұндай көмекке мұқтаж 3518 бүлдіршін бар. Олар 335 балабақшаға барады. Жанболат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Петропавлда нұрлы жер бағдарламасы арқылы салынып, сатылымға қойылған үйлер өтпей жатыр. Жергілікті билік қала іргесіндегі Солнечный екі ауданда жүздеген үй салып, жаңадан бір ауылды тұрғызып тастаған. Алайда мұнда инфрақұрылым тартылмаған, қоғамдық көлік қатынамайды, ал жаңа үйге көшіп барғандар баспаналарының сапасыз салынғанын айтады. Талғат Тұрашов банктен несие рәсімдеп, Солнечный екі ықшам ауданнан су жаңа үй алғандардың бірі. Бір апта бұрын ғана отбасымен отауларына көшіп келген олар үйдің жағдайын көргеннен кейін қуанышымыз су сепкендей басылды дейді. Келбетіне көз тоймайтын үйдің қабырғалары жұқа, іші суық екенін айтады. Әлі су да тартылмапты. Су келмей жатыр. Үй полдарын енді кеше бұзылды. Жабық тұрғанша бәрі бір жылмен неше тұрды ғой, жабық тұрды ғой енді. Ауыл кірмей.
Солнечный екі ақшам ауданда 2 жылдың ішінде 83 үй салынған, олардың ішінде 6 ауғана. Қазір күні сатылыпты, тағы 90 үйдің құрылысы жалғасып жатыр. 3 бөлмелі жер үйдің бағасы 8 миллион теңгеге жақын. Бұл үйлердің құрылысына 2 миллиард теңге бөлініпті. Жергілікті атқамінерлердің айтуынша, бірнеше үйдің сапасы бойынша шағымдар қарастырылып жатыр екен, бірақ үйлер сапасы салынғандықтан өтпей жатыр деген жоққа шығарады. Түсіндірдің ғой, жаз бойы кісілер келіп, біз аламыз, арыз жазып, қарастырып, сосын кейбірлеу банктан төлеуі өткен жоқ, төлеу жағдайы жаман болды, өтелмеді. Кейбірлердің құжаттары дұрыс емес болған жоқ. Былтыр бой көтере бастаған бұл үйлер 2019 жылдың басында сатылымға қойылған, бірақ күзге дейін бірде-бірі өтпепті. Ал Петропавлда 10 мыңнан артық адам пәтер мен жер кезегінде тұр. Руслан Жасұланұлы, Данияр Сүлейменов, информ бюро, солтүстік Қазақстан облысы. Әлемде қуаныш пен бақыттың өлшемі жоқ, әсіресе ана бақытының. Атырауда дүниеге келгелі 8 жыл ешкіммен сөйлеспеген бала, бірақ сәтте анасына «Мама, мен сені жақсы көрем» депті. «Мама, мен сені жақсы көрем». Осы бір ауыз сөз Эльмира Лұқпанова үшін өмірінің ең үлкен жаңалығын айналды. Бірдеңе қуанып кірді, қолында нәрсесіне қуанып кірді деді. Мама, мама, деп маған. Осы қазір Айбек қазір деп мен сеген. Мама, я тебя люблю деді. Басын бейті маған қарай беседі. Мен өзім түсінбей қалдым. Қайталаш дедім. Қайталашы, Айбек қайталашы. Осы бір сәтті, осындай бір ауыз сөзді жылдар бойы күткен ана жүрек оны қайта естігісі келеді. Айбек камераға қайталағысы келмеді, ал анасы Эльмираға ұлының бұл сөзі ерекше тәтті. Өйткені бұған дейін Айбектің тек қана ағылшын әріптеріне ғана тілі келіпті. Бұрын жаңа ABC-ді үйреттік. Алфавиттің бүкіл әріпін айтып шығады, басқа прощение болған жоқ. 8 жастағы Айбектің туғаннан психикалық дамуында бөгеліс бар екен. Ата-анасы өткен жылдан бастап арнайы оңалту орталығына беріпті. Ұлының аяқ астынан сөйлеуі осы орталықтағы мамандардың жұмысының жемісі дейді анасы. Бұл отбасындағы Азатта аутизм дертіне шалдыққан. Азат өте бауырмал әрі сезімтал бала екенін айтады анасы. Азат адамның бәрін бірдей жақын қабылдамайды екен. Тіпті кейде қонаққа барған үйдің аурасы ұнамаса, табалдырығынан аттамай қоятын көрінеді. Балаларымыздың бойынан байқалған кез келген өзгеріс біз үшін қуаныш, дейді Эльмира. Әзгантай болса да қуандым. Мен ана болғасын, ол бәрімізге біреулер может түсінбеуі мүмкін. Жатқа оны не істеп тұр екен деп айтты деп. Просто ол мен үшін ол дәреже. Мен үшін ана бақыты деп мен соны білем. Бұл отбасында бір қыз, 2 ұл бар. Ерекше ұлдарды тәрбиелеп отырған отбасы өмірге өкпелері жоқ екенін айтады. Отбасы иесі Айдос Лұқпанов қарапайым электрик. Айбектің баратын оңалту орталығына да айына 165 мың теңге төлейтіндерінде жасырмады. Жақында көліктерін сатып, баспана алу үшін банкке азмыз қаржы салыпты. Информбюро бұл отбасыға да 60 мың теңгелік сертификаттар төлетеді. Жанат Молдашева, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысы. Информбюро тарихында қалу үшін халықтық жыл қорытындысы акциясына сіз де қатысаласыз. Ол үшін биыл басыңыздан өткен ерекше жаңалығыңызды 20 секундқа сиғызып, 8-777-331-31-31 нөміріне жіберіңіз. Информбюро жеңімпаздарымыз туралы дәл осылай арнайы материал түсіріп, 60 мың теңгенің сертификатын сыйға береді. Түркістанға арнайы келген парламенттің 14 депутаты халықпен кездесіп, заң көмегі жөнінде тыңдаулар өткізіп, аймақтың бірнеше ауданында қоғамдық қабылдау жүргізді. Әсіресе адвокаттық қызмет пен заң көмегі туралы қабылданған заңның орындалуына жіті назар аударылды. Ал бүгін заңгерлер мен құқық қорғау саласының мамандарымен қатысуымен өңірде үлкен кеңес өтті. Түркістан облысына келген 14 депутат Ордабасы, Сайрам аудандары мен Кентау қаласында қоғамдық қабылдауда өткізіпті. Олар енді Түркістанда халыққа заң жүзінде көмек көрсетудің тиімділігі жөнінде кеңесті. Өңірдің ерекшелігін, проблемаларын тыңдап, талқылауға шығармақ. Жергілікті жерде жұмыс істеп жатқан адвокаттар, жеке сот орындаушылар, нотариустер, осы құқық саласынан тиесілі қызмет етіп жүрген азаматтардың жұмысына баға беріп, және сұнымдар болса, нақты сұнымдар, солар тыңдап, әрғарай заңды жетілдіру. Сондай-ақ адвокаттар туралы заңға жасалған талдау бойынша депутаттар өңірдің әділет органдары мен адвокатураның қызметімен де танысқан. Олар ұсыныстардың ескеріліп отыратынын айтады.
Қазір қылмыстық процессуалдық кодекске, естіп отырсаңыздар, өзгерістер еніп отыр. Қылмыстық кодекстерге өзгерістер енгізілу барысында қазір. Мына әсіресе автокөлікті мәскілдік басқарып, басқадай қылып жасап атқандар жазасыз қайттан отырып алады. Соларға қазір жазаны күшейтті. Облыс әкімінің орынбасары Ұлан Тәжібаев кеңесушілерге табыс тіледі. Жоғарғы сот, бас прокуратура, әділет, ішкі істер, қаржы министрлігі, Түркістан, Жамбыл, Қызылорда облыстары, Шымкент қаласының әділет департаменті жауап мамандары, адвокаттар мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері бас қосу мақсатының төңірегінде ойларын ортаға салды. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы. Польша полициясы жол ережесін бұзды деп қала ішінде кеңестік кезеңнің танкілерін тасымалдаған жүргізушілерге айыппұл салды. Қос бірдей Т-72 әскери техникасын жөндеуге апара жатқан көліктің салмағы да, ұзындығы да жол ережесінің талаптарына сай болмай шыққан. Енді танк қожайыны Польша қазынасына 12,5 мың евро төлеуі тиіс. Екі танкіде жек адамның иелігінде екен. Олар тасымалдап бара жатқан жүргізушіде қажетті құжаттар болмаған. Осылайша қос танк Польшаның оңтүстігіндегі Гливице қаласына жете алмай қалды. Ал Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Берлинге барған тұста Германия мен Ресей арасында халықаралық дау туды. Германия Шешенстанның әскери командирінің өлімінен кейін Ресейдің екі дипломатын кері қайтарып жіберді. Ресейде іздеуде жүрген Зелимхан Хангушвили тамыз айында Берлинде атылған еді. Белгісіз біреулер атып кетті. Күдіктіні сол сәтте қолға түсірген Берлин полициясы оның қалтасынан Вадим Соколов есімді адамның төлқұжатын тапқан екен. Алайда ондай адам еш жерде жоқ болып шықты. Арнайы қызмет кейіннен Зелимханды өлтіруге Ресей мен Шешенстан билігі тапсырыс беруі мүмкін деп болжам жасады. Бірақ Ресей тарапы зерттеу нәтижесімен келіспей Германияның айыптауын жоққа шығарып отыр. Ал қос дипломатты елден шығару шешімін Ресей достық ниетке жат, негізсіз екенін айтып, Германияның бұл қадамына шара қолданамыз деді. Тікелей эфирде Информбюро. Осы аптаның басында Орал қаласында 41 жастағы азамат күллі күштік құрылымдарды аяғынан тік тұрғызды. Ерлан Исламғалиев бұрынғы әйелі Ирада Исламғалиеваны кепілге алып тіпті пышақ жарақатын салған. Екі күйеуінен қорғану үшін арнайы күзет қызметін жалдаса да, күйеуі кеңсеге қамаған келіншекті 6 сағаттан кейін кепілден арнайы жасақ құтқарып алды. Үйдегі ыдыс аяқтың сылдыры неге үлкен мәселеге айналуда? Зорлық зомбылықсыз 16 күн. Бүгін сөздің шыны керектің тақырыбы. Дәл қазір елімізде әйелдерге қатысты зорлық зомбылықты жоюға арналған 16 күн акциясы өтіп жатыр. Халықаралық арнайы шараның мақсаты қоғам назарын осы өзекті мәселеге аудару. Бірақ бұл шара 16 күн емес, әр күн сайын өтуі тиіс дейді қоғам белсенділері. Өйткені елімізде әр күн сайын 5 әйел зорлық көреді дейді олар. Алдымен аңдатпа. Ұят болады. Қазақы менталитеттің қылмысқа қандай қатысы бар? Қылмыстардың ашылмауында ең негізгі себептерінің бірі жаңа қоғамдағы ұят деген мәселе. Ойбай, ел жұрт не дейді? Әйеліне қол көтеретіндерді түрмеге қамау керек пе? Первый вызов полицию ставьте на учет. Второй вызов полицию сажайте в тюрьму. Елімізде зорлық зомбылықсыз 16 күн қалай өтіп жатыр? Үйге қайтады. Үйде қайтан агрессормен кездеседі. Агрессор ешқандай гарантия жоқ. Былтыр елімізде зорлық құрбаны болған әйелдерден құқық қорғау органдарына 2118 шағым түссе, сотқа оның тең жартысы ғана, яғни 1010 жеткен. Бұл шағымдар бойынша 348 қылмыскер ғана сотталған. Бұл немалчы қоғамдық ұйымы ұсынған мәлімет. Ал бас прокуратураның құқықтық статистика және есепке алу комитетінің мәліметінше 2019 жылдың 9 айында жәбірленушілерден 1229 шағым түсіпті. Оның қаншасы сотқа жеткені, істі болғаны жыл аяғында анық болады. Ал Біріккен ұлттар ұйымы әйелдер қорының мәліметінше Қазақстанда отбасындағы тұрмыстық зорлық зомбылықтың салдарынан жыл сайын 400 әйел қайтыс болады. Осындай сұмдық статистикамен біздің елге зорлық зомбылықсыз 16 күн акциясы аздық етеді дейді қоғам өкілдері. Талдықорғандағы оқушылар сарай алдындағы алаңда қарасында бұл ойыншықтар текке тізіліп тұрған жоқ. 680 ойыншықтың әрқайсысы біздің елдегі тек осы жылғы сексуалдық зорлықтың
құрбаны болған балалардың санын меңзеп тұр. Қыздар мен әйелдер зорлығына қарсы тақырыптағы Алматы облысындағы ауқымды ғылыми конференцияға қатысып қайтқан Немалчи қозғалысының жетекшісі күн сайын Қазақстанда 5 әйел 2 бала зорланатынын айтады. Мұндай шараға неге облыс таңдалды? Өйткені алыс өңірлерде ұят өмір сүреді. Қорланғаны да зорланғаны да өзін жәбірлегендерді айтуға ұялады. Бізде біріс түсті. 17 жастағы қызды алып қашқан жігіт зорлап тастаған. Достары жігіт сүйет бас тартып тұрған жоқ, үйленсін деп ақтайды. Бұл не сұмдық? Зорлықпен басталған жерде қайда отбасы? Зорлық дерегіне қатысты 90-ға жуық қылмыстық істің қозғалып, 36 адамның түрмеге қамалуына себепші болған қоғамдық қор жетекшісі зорлыққа қарсы жалғыз ұйым емес, бүтіндей қоғам қарсылық білдіруі тиіс дейді. Күн сайын 5 әйел зорланатын қоғамда зорлыққа белсенді қарсылық шарасы 16 күн емес, күн сайын өткізілуі тиіс дейді ол. Бүгінде Нұр-Сұлтан қаласынан зорлық көрген тағы 2 қызға барласты. Ал көпшілігіміз өлім жазасы керек, кастрация деп әлеуметтік желіде ғана күшінеміз. Ал зорлыққа әр адам қарсылық білдіруі тиіс. Қылмысқа куә болып жатса, алыстан айналып қажатын немқұрайлықты жоюымыз керек. Ал гендерлік саясатқа қатысты өзгеше өткір пікірлерімен көзге түсіп жүрген өнертану докторы Молдияр Ергебеков болса, қыздарымызды еркектен бір саты төмен болу керек деп тәрбиелеуді қою керек. Тіпті кей қылмыстың ашылмай қалуына қазақы менталитетіміздің де әсері бар дейді. Ашылмауында ең негізгі себептерінің бірі жаңа қоғамдағы ұят деген мәселе. Ойбай, ел жұрт не дейді? Ұят болатын болды, атымыз шығып кететін болды деген сияқты жағдай. Немесе жаңағы 16-17 жасар қыздарын біреулер алып қашып кетеді. Сөйтеді, ата-анасы айтады, ойбай болды, сол жерге бардың, сол жерде қал, келсең ұят болады. Бұл өте, қалай деп айтсам болады, өте примитив, өте қарабайыр бір түсінік. Ал Қазақстандағы әйелдер құқығын қорғау бір бағыты болып табылатын халықаралық қордың Қазақстандағы өкілдігінің қызметкері Мерейлім Қален қазіргі жәбірленген әйелдердің уақытша тұрағы дағдарыс орталықтары бұл мәселені түбегейлі шеше алмайды. Сондықтан Қазақстанға агрессорлармен жұмыс істейтін орталық керек деген пікірде. Бұл проблеманы толығымен шешпейді, өйткені әйелдер 5-6 айдан кейін шығады сол кризис центрға, үйге қайтады, үйде қайтан агрессормен кездеседі, агрессор ешқандай гарантия жоқ, иә, агрессормен ешкім жұмыс істемейді. Ол мүмкін штраф төледі, мүмкін түрмеде отырды, иә. Күйеуі әйелін өртеп жіберді, күйеуі әйелін пышақтап өлтірді. Аямай соққыға жығып ауруханадан бірақ шықты, мүгедек болып қалды. Осындай сұмдық жаңалықтар біздің эфирден де берілді. Жәбір көрген әйелдер күйеуінің соққысына ұзақ уақыт бойы шыдап жүргендер. Салдары әлгіндей. Немалчи қозғалысына түскен шағымдармен танысудың өзі қиямет. 75 жастағы әжейді зорлап, сабап кеткен қылмыскердің ісі аяқтала сала, мүмкіндігі шектеулі қыз баланы әкесіндей адамның аяусыз қорлаған туралы шағым түскен. Мұндай сорақы көрсеткішпен зорлық зомбылыққа қоғам 16 күн емес, расында да күн сайын белсенді қарсылық білдіруі тиіс. Бүгінгі айтпағым осы. Жиналып тұрған қаражат тықыр таянған кезде бізді одан алып шығатын сенімді актив. Бұл тұжырымда зейнетақы жинақтарына да қатысты айтылған. Қордағы ақшамыз болашақта қамсыз қарттығымызға кепіл болары сөзсіз. Ал төлем түрлерін, олардың қашан берілетінін, оған салынатын салық төлемдерін бізге зейнет.кз жобасының жүргізушісі Жанар Жолтаева айтып береді. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Жанар, сөз түзгіні өзіңде. Қайырлы кеш, әріптестер. Қартайған әке шешемнің қордағы қаражатын шешіп алып, керегімен жаратсам бола ма деген сұрақты тұрғындар бізге жиі жолдайды. Алайда заң шеңберінде зейнеткердің күнделікті тіршілігін, лайықты өмір сүруін қамтамасыз ету үшін қаражатты толық шешіп алуға тыйым салынған. Тіпті қаражат бірден алынып, рәсуа болып кетпес үшін былтырғы жылдан бері зейнетақы төлемдері заңға сәйкес тек ай сайын төленіп жүр. Армағайын. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан берілетін зейнетақы ерлер 63 жасқа, әйелдер биыл 59 жасқа толғанда төленеді. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандар, бірінші немесе екінші топтағы, мүгедектігі мерзімсіз болып белгіленген азаматтар қордағы жинақтары есебінен зейнетақы төлемдерін ала алады. Одан бөлек Қазақстан Республикасынан тыс жерге тұрақты тұруға кеткен, кету дерегін растайтын құжаттар ұсынған шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар зейнетақы жинақтарын толық көлемде алуға құқылы.
Зейнетақы төлемдері өтініш берілген күннен бастап белгіленеді, және зейнетақы жинақтары біткенше төленеді. Қордан ай сайын берілетін төлемнің мөлшері алушыға бір жыл бойы төленетін жылдық соманың 12-ден бір бөлігі ретінде белгіленген. Ал жылдық сома жиналған қаражатты ағымдағы құндық коэффициентке көбейту арқылы анықталады. Ай сайынғы зейнетақы төлемінің мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-нан төмен болмайды. Биыл ең төменгі күнкөріс деңгейінің мөлшері 29698 теңге, ал оның 54% 16037 теңгеге тең. Зейнеткерлік жасқа толған және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жинақтары бар, алайда оларды қандай да бір себептермен алмаған адамдар. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеті корпорациясының бөлімшесіне жүгінулері қажет. Бұған дейін зейнетке 2018 жылдың қазан айына дейін толған азаматтар жинақтарын алу үшін қорға, ал мемлекеттік бюджет есебінен базалық және ортақ зейнетақыны алу үшін мемлекеттік корпорацияға жүгініп келген болатын. 2018 жылдың 11 қазанынан бастап, жасына байланысты зейнетақы төлемдерін тағайындау барысында бір терезе қағидаты қолданылады. Яғни, зейнеткерлік жасқа толған азаматтар мемлекеттік бюджет есебінен жасына байланысты зейнетақы төлемдері мен базалық зейнетақына, сондай-ақ зейнетақы қорынан міндетті және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары есебінен зейнетақы төлемдерін алу үшін бірыңғай өтініш пен құжаттар топтамасын тек бір жерге мемлекеттік корпорацияның халыққа қызмет көрсету орталығына тапсырулары қажет. Жұмыс беруші міндетті зейнетақы төлемдерін жеке зейнетақы шотына аударған кезде бұл соммаға салық салынбайды. Алайда қордан берілетін зейнетақы төлемдеріне 10% көлемінде жеке табыс салығы салынады. Себебі бұл қаражат кіріс ретінде есептеледі. Айта кетелік, зейнетақы төлемдерін алушы 2018 жылдың 1 қаңтарына дейін Ұлы Отан соғысына қатысушы және оған теңестірілген адам, тыл ардагері 1941-1945 жылдар аралығында кемі 6 ай жұмыс деген. Бірінші, екінші және үшінші топтағы мүгедек, мүгедек бала, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі бала немесе асырап алынған бала. 18 жасқа толғанға дейін оның ата-анасының, қорғаншыларының, не болмаса қамқоршыларының бірі болса, оның қордан берілетін зейнетақы төлемдеріне жеке табыс салығы салынбайды. Алайда салық кодексінің ережелеріне сәйкес 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап жоғарыда аталған адамдар мен жетім балаларды асырап алушылардың қордан берілетін төлемдері мен жерлеуге байланысты бір жолғы төлемдерге жеке табыс салығы салына бастады. Қор аталмыш санаттағы адамдардың мүдделерін қорғау мақсатында жеке табыс салығы бойынша жеңілдіктерді қайтару үшін салық кодексіне түзету енгізу туралы бастама көтерді. Бұл ұсыныс биыл сәуір айында арнайы заңмен бекітілді. Оның нормалары 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап орын алған қатынастарға таратылады. Осыған байланысты табысты түзету немесе салық шегерімін қолдануға және 2018 жылдың 1 қаңтарынан бері ұсталып келген жеке табыс салығының өтелуіне құқығы бар зейнеткерлерге ұсталынған жеке табыс салықтары қайтарылады. Осылайша 2018 жылдың 1 қаңтары мен 2019 жылдың 14 сәуір аралығында зейнетақы төлемдерінен жеке табыс салығы ұсталған азаматтар арыз жазып, жеке табыс салығына ұсталған қаражатты қайтарып алуларына құқығы бар. Ол үшін қорға келіп, өтініш жазып, табысты түзетуді немесе салық шегерімін қолдану құқығын растайтын құжаттардың көшірмесін ұсынуы қажет. Ұсталынған жеке табыс салығының өтелуіне қатысты құқық зейнетақы төлемдері, оның ішінде жерлеуге байланысты бір жолғы төлемдер жүзеге асырылған күннен бастап 5 жыл бойы сақталады. Қор ұсталған жеке табыс салығының өтелгендігі туралы зейнетақы төлемдерін алушылардың ұялы телефондарына SMS жіберу арқылы, электрондық поштаға хат жолдау арқылы және пуш хабарлама арқылы хабарлайды. Демек, осы мүмкіндіктерді жіберіп алмаңыздар. Әзірге айтарым осы, келесі кездескенше күн жақсы.